Балалар, алда не келе жатыр? Жаңа жыл. Фу, міне, сессия келе жатыр, дайындалыңдар, аш ана кітабыңды. Шәріп мұғалім. Е, ана универдің артындағы дуалға Шәріп қосып Юлия деп қайсысын жазып қойғансыңдар? Мен ғой, ағай. Юлияны өшіріп таста, Дана деп жаз. Асылжан, дәптеріңді берші. Міне, Тез. ағай. Басқан жері сықырлап келіп қалды. Міне, Қазақстанның болашағы. Е, әзәмәт, е, кәззап, айуан. Екінші курс оқисың, оқып тұрған өлең қара албас. Е, сен ерің топайып тұр, атпа темекің. Асылжан, сен ұялмайсың ба? Бүкіл студенттің ақшасын ұрлапсың. Мамандығың қандай сенің өзі? Дінтану ғой. Е, сен қойшы ондайды. Е, бір жергілікті басқару ма, соны оқып алсай? Не істеймін мен оны оқып? Әкім боласың, ақшаны зор ұрлайсың. Кеше Талғат тұрған видеомды тиктокқа салып жіберіпсіңдер. Қайсысың ол? Мен, ағай. Ретке шығып кетті. Енді жұмыстан шықсам ба деп отыр. Неге? Көтің тасқа еге.